Алматы облысының әкімі Марат Елеусізұлы белгілі ғалым, физика-математика ғылымдарының докторы Асқар Жұмаділдаевты қабылдады. Алматы облысы аумағында бой көтеретін академиялық және ғылыми қалашық жайлы өзара талқылады. Ел экономикасы мен әлеуетін дамыту жолында ғылыми жұмысты сабақтастыру аса маңызды. Ғылымды дамыту үшін әлемдік тәжірибенің ең озық үлгілерін бір арнаға тоғыстыру маңызды, дейді Асқар Жұмаділдаев. Айта кетейік, Қонаев қаласы мен Алатау қаласы ғылым мен білім ордасы болмақ. Осы бағытта жұмыстар біртіндеп қолға алынуда. Ғылыми қалашықтар болу керек, оның үшінде университетте болу керек, ғылыми зерттеу мекемелерде болу керек, оны осы жерде ашатын болса, ол көп уақыт нәрсе. Ол бір күнде ашылмайды, бір жылда да ашылмайды. Оған ондаған жылдар өтеді. Жүз жыл өтеді деп ойламаймын, бірақ ондаған жылдар өтеді. Егер үкіметтің шын ниеті болса, шын спонсор табылатын болса, ең бастысы халықтың ниеті дұрыс болатын болса, оны жасауға болады.